Биыл Қарағанды облысындағы жауынгерлік және еңбек даңқы мұражайына 41 жыл толды. Осыған орай полиция департаментінде портрет кеш ұйымдастырылған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қарағанды облыстық полиция департаменті жауынгерлік және еңбек даңқы мұражайына 41 жыл. Осынау датаға орай мұражайда ішкі істер органдарының ардагерлері, полиция қызметкерлері және олардың отбасылары бас қосты. 3 июля. Біздің мұражай жәдігерлерге бай. Мұнда алғаш 1910 жылы қолданыла бастаған Максим пулеметі, 1943 жылғы Дегтярев пулеметі бар. Милиция генерал-майоры Владимир Шумиленконың құрметіне арналған экспозиция, сондай-ақ марапаттар мен полиция қызметкерлерінің формалары ұсынылған. Мұражайдың қалыптасу тарихы ерекше. Айтар болсақ, іссапарға шыққан әр қызметкерге бір-бір жәдігер алып келу сынды қосымша тапсырма берілген. Сондай-ақ ішкі істер органдары бөлімшелерінің басшыларына және ардагерлерге ұсынылған экспозициялар қатарын толықтыруға көмек жөніндегі хаттар жолданды. Мұражайды құру міндеті Ұлы Отан соғысы және ішкі істер органдарының ардагері Иван Алексеевич Васильевке жүктелген еді. 1976 жылдан бері тырнақтап жиылған жәдігерлер тұңғыш рет 1981 жылы 3 шілдеде мұражайдың ашылу күні қойылды. Бұл мұражайда қаншама жәдігер бар, қаншама адамның тағдыры сипатталған. Біздер олар туралы ұмыта бастадық, ал мұнда келіп жасалған ерліктерін еске аласың. Зейнетке шыққан соң мен жоғары оқу орнында білім беріп, студенттерге осы мұражайды көрсетуші едім. Көбі фотосуреттерге қарап, арасында өз аталарын танып, кеуделерін мақтаныш кернейтін. Мұражайдың қызметі саңғырлы. Мұнда экскурсиялармен қоса портрет кештері, ерлік сабақтары және тағы да басқа шаралар өтеді. Басты мақсат – ұрпақтар сабақтастығын сақтау, полиция қызметкерлерінің имиджін арттыру және жас тәртіп сақшыларына ардагерлердің ерліктерін үлгі ету. Ақнұр Мұзатаева, Николай Шевелев, 5 арна.